Excel Grade 7, page 103. Сәлеметсіздер ме, құрметті оқушылар, 7 сыныпқа арналған Excel кітабының 103 беті, 6 жаттығу. Make sentences about the following. Use who, where, or which. Who, where, which сөздерін қолданып, сөйлемдер құрастыру қажет. Мысалы, sandals are shoes which we usually wear in the summer. Сандаликтер біз жазда киетін аяқ киімдер. Department store is a place where you can buy a lot of things which you looked for. Сауда орталығы сен іздеген затыңның көбін сатып алуға болатын жер. Designer is a person who makes beautiful dress. Дизайнер дегеніміз әдемі көйлектер жасайтын адам. Shoe shop is a place where you can find different types of sandals, boots and trainers. Аяқ киім дүкені сен әртүрлі сандаликтер, етіктер немесе кроссовкалар таба алатын жер. Gloves are kind of accessories to protect your hands from the cold. Қолғап сенің қолдарында суықтан қорғайтын зат. Exercise 7, 7 жаттығу, теорияны оқы. Бұл жерде сіздерде all және other сөздерінің анықтамалары берілген, соған назар аударайық. We use all to refer to more than two people, things. It has a positive meaning. All сөзін екіден көп адамға немесе затқа қатысты қолданамыз. Қазақ тіліне барлық деп аударылады. Барлық, бүкіл. For example, they are all students at the fashion school. Олардың барлығы сән мектебінің оқушылары. All the clothes are half price. Барлық киімдер жарты бағада. We use other to show difference. Other сөзін айырмашылықты көрсету үшін қолданамыз. Қазақ тіліне басқа деп аударылады. There are other shops we can visit. Біз көретін басқа да дүкендер бар. It can come after some, any or no. Ол some, any немесе no сөздерінен кейін келуі мүмкін. Do you have any other suits? Сізде басқа да костюмдер бар ма? They've got some other boots at the back of the shop. Олардың дүкенінің артында басқа да етіктері бар. I'm afraid there are no other shoes in your size. Сіздің размеріңіздегі басқа аяқ киім жоқ деп қорқам. We can use others to talk about something that has already been mentioned. Енді others сөзін айтылып қойған затқа қатысты қолдана аламыз. Мысалы, I don't like this top. Are there others on sale? Маған мына топ ұнамады. Жеңілдікте басқалары бар ма? Others сөзі басқалары деп қазақ тіліне аударылады. Exercise 8. Fill in all or other. 8 жаттығу. All немесе other сөзін қоюымыз қажет көп нүктенің орнына. 1. I like all the bags in the shop. I can't decide which one to buy. Маған дүкендегі барлық сумкалар ұнап тұр. Қайсысын аларымды шеше алмай тұрмын. 2. These jeans are a bit big. Have you got any others? Мына джинсы аздап үлкен. Басқасы бар ма? 3. She bought all her school clothes from a designer shop. Ол өзінің барлық мектеп киімін дизайнерлік дүкеннен сатып алды. 4. If you don't like what's on display, we've got some other jumpers in the storeroom. Егер сізге витринада тұрған жемпірлер ұнамаса, дүкен бөлмесінде басқалары бар. 5. I'm sorry, we only take cash. There is no other way to pay. Кешірім сұрайым, бізде қолма-қол төлем қабылдаймыз. Төлеудің басқа жолы жоқ. Exercise 9. Read the theory. 9 жаттығу. Теорияны оқы. We use someone, anyone, everyone, no one to talk about people. Someone, anyone, біреу деп аударылады. Everyone, барлығы. No one, ешқайсысы деп аударылады. Бұл сөздерді адамдар туралы айтқан кезде қолданамыз. Мысалы, there is someone in the shop. Дүкенде біреу бар. Someone сөзі біреу деп аударылады. Something, anything, everything, nothing. To talk about things. I've got nothing to wear to the party. Something, anything, бірдеңе, everything, барлық нәрсе, nothing, еш нәрсе деп аударылады.
оларды біз заттар туралы айтқан кезде қолданамыз. Мысалы, маған кешке киетін дым жоқ. Somewhere, anywhere, everywhere, nowhere, to talk about places. Енді мекен туралы, бір жер туралы айтқан кезде somewhere, anywhere, бір жерде, everywhere, барлық жерде, nowhere, еш жерде деп аударылады. Сол сөздерді қолданамыз. She looked everywhere, but she didn't find her sandals. Ол барлық жерден іздеді, бірақ сандаликтерін таппады. Some сөзін болымды сөйлемде қолданамыз. Any сөзін болымсыз немесе сұраулы сөйлемде қолданамыз. Ал өтініш жасаған кезде сұраулы сөйлемде some қолданылуы мүмкін. Exercise 10. Complete the exchanges with some, any, every, no, and their compounds. 10-шы жаттығу. Көп нүктенің орнына some, any, every, no немесе сол сөздермен құралған сөздерді қоюымыз керек. Яғни мысалы somewhere немесе someone, anyone, nowhere деген сияқты сөздерді қоямыз қазір. 1. I don't know anyone who goes shopping at Clara's accessories now. I know everything in there is so expensive these days. Қазір Клара әшекейлері дүкеніне кім баратынын білмем. Мен білем, ондағы заттардың барлығы қазір қымбат. 2. Hello, is there anything I can do for you? Yes, I'm looking for a new jacket. Have you got any black ones? Сәлеметсіз бе, сізге қалайда көмектесе алам ба? Иә, жаңа куртка іздеп жүрмін, қара түстері бар ма? 3. Are you going to buy anything today? No, there is nothing nice on sale. Let's go for lunch. Бүгін бірдеңе сатып алмақшысың ба? Жоқ. Жеңілдікте тұрған жақсы еш нәрсе жоқ. Жүр түскі ас ішейік. Have you got some gloves I can borrow? It's freezing outside. Sure, I've got a blue pair somewhere that matches your coat. Let me see if I can find them. Әрине, менде сенің пальтоңа үйлесетін көк қолғап бар. Қазір іздеп көрейін. I want those new trainers. Everyone in my class has got a pair. Маған ана жаңа кроссовка керек. Сыныпта барлығында бар. Really? I haven't seen anyone wearing them around town. Шын ба? Мен қалада киіп жүрген ешкімді көрмеппін. Мінеки балалар, сіздермен 103-ші бетті аяқтадық. Назарларыңызға көп рахмет. Сабақ ұнаған болса, лайк басып тіркеліп қоюды ұмытпаңыздар. Сау болыңыздар.